Бүгінгі күні баспаналы болу кез келгеннің арманы, бірақ оған қаражат жинауға келгенде көбіміз арманымызды кейінге шегеріп, жалдамалы пәтер жағалаумен боламыз. Ипотека мен баспана алу шынымен қиын ба, әлде жалдап тұрған тиімдірек пе? Біз мамандардың пікірлерін саралап, тексеріп көрдік. Бірінші миф. Пәтер жалдап тұру тиімсіз. Тұрғын үй – бұл өмір сүру сапасының маңызды шарттарының бірі. Бірақ оған бірінің қолы жетсе, бірінікі жете бермейді. Қазақстан Республикасының статистика комитетінің мәліметіне сәйкес, 2020 жылы наурызда алдыңғы аймен салыстырғанда республика бойынша орта есеппен жаңа тұрғын үйдің 1 шаршы метрінің бағасы 0,1%-ке өсіп, 297.200 теңгені құрады. Абаттандырылған тұрғын үйлерді алып сату тиісінше 0,3%-ке өсті, және 206.100 теңгені құрады. Дайын үйді жалға алу төлемі 1,16%-ке жоғарылап, шаршы метріне 1561 теңгеге жетті. Баспаналы болудың қамын ойлап жүргендердің саны күн санап артып жатса да, таңдауын керісінше жалдамалы пәтерге беретіндер де баршылық. Мамандардың айтуынша, пәтер жалдап, бастапқы жинаған сомасын депозитке салып көбейту шетелде дәстүрге айналған. Шетелде көбі арендада тұрады, немесе ұзақ жылды ипотекаға ала береді, өзінің ақшасын неген етеді? Қор нарығына өзінің пенсиясына жинап отырады. Негізі жалдамалы тұрған тиімді бір жағдай, өйткені қалай есептесеңіздер болады. Мысалы, бір пәтерді айтарлық бағасы 2 комнаталық, там 20 миллион теңгелік. Сол 20 миллионды неге депозитқа салып, ай сайын 250 мың теңге алып тұрып, 150 мың теңгеге арендаға төлеген. Солай тиімдірек болып тұр, негізі. Мәселен, Германияда халықтың 70%-ы жылжымайтын мүлік сатып алып, оған қымбат салық төлеуден қашады. Бізде жағдай керісінше, өз баспанасын алуға ұмтылатындар көп, бірақ мамандардың айтуынша, Қазақстанда да жалдап тұру үрдісінің кең тарайтын уақыты алыс емес. Бұрын егерде біздің ата-аналарымызда құндылықтар ең бастысы төбемізде жаңағы үйіміз, өз шаңырағымыз болу десе, қазіргі жастарда құндылықтар сәл өзгешірек. Бүкіл өміріңде тек қана сол бір шаңырақ үшін жиып теріп, сол шаңырақты сатып алу үшін өткізген дұрыс емес деп көп есептейді. Екінші миф. Жалға алынған пәтер ақша үнемдеуді қиындатады. Жалдамалы пәтерде тұратындардың көбі жалдап тұрудың ақша жинауға және үнемдеуге кедергі келтіретініне сенімді. Бұл жерде жалдап тұрушылардың көбі қазір мемлекеттік бағдарламалар бойынша кезекте тұрғандар екенінде айта өткен жөн. 2019 жылдың 1 қазанындағы жағдай бойынша жергілікті атқарушы органдарда кезекте тұрған адамдар саны 526 мың адамнан асты. Тұрғын үй кезегіндегілердің басым бөлігі Алматы облысында 50 900 адам, және Нұрсұлтанда 47 100 адам. Ең азы Маңғыстау және солтүстік Қазақстан облыстарында. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша біз жақын арада мемлекет басшысының 5-10-20 бағдарламасы жайлы ақпаратты естіген шығарсыздар. Сол бағдарлама басталуға дайындалып атыр. Бұл бағдарламаның ерекшелігі бұған тек кезекте тұрған жандар қатысалады. Бұл бағдарлама бойынша жаңа үйлер ұсынылады, жаңа салынған үйлер. Олардың бағасы 220 мың теңге бір шаршы метр болады. Сарапшылардың айтуынша, ақша жинаймын дейтін адамдарға жалдамалы пәтер кедергі болмауы тиіс. Амалын тауып, аздап болсын қаражат жиғанның өзінде баспаналы болу әбден мүмкін. 3-4 жылдай, мысалы, 100 мың бір пәтерге төлегішсек, одында бөлісіп, бір 50 мыңын сол комнатаға бер, қалған 50 мыңын, мысалы, дейін да, біз депозит. 3-4 жыл өткен соң, біз салынған жаңа үйден, жап жаңа ешкім тұрмаған үйден төмен бағамен бір бөлмелі үй алсақ та біз баспаналы болдық дейді.
Елдегі ірі жарнамалық порталдардың бірі өз тәжірибелеріне сүйеніп, есеп жасаған екен. Онда, егер сіз ай сайын депозитке 50 мың тенге салып отырсаңыз, Алматы қаласынан шаршы метрі ең арзан бір бөлмелі пәтерді шамамен 12,3 жылдан кейін, Нұрсұлтан қаласынан 11,3 жылдан кейін сатып ала аласыз. Үшінші миф. Ипотека рәсімдеу қиын. Ипотекалық несиенің пайда болуы және оның соңғы 20 жылдағы дамуы миллиондаған отбасының тұрғын үй мәселесін едәуір жақсартқаны сөзсіз. Дегенмен, ипотека рәсімдеу қиын. Оны қартайғанша төлеу былай тұрсын, екесе өсіммен қайтаруды тиімсіз санайтындар да бар. Ипотеканы тиімді шарттармен алу үшін ең бастысы ипотекалық бағдарламалардың барлық шарттарын қарастыру қажет. Себебі бұл үлкен жауапкершілікті талап етеді. Қазіргі күнде ипотека бойынша бізде бағдарламалар екі түрге бөлінеді. Ол бізде зейнетақылық жарналары бар адамдарға арналған, және зейнетақылық жарналары жоқ адамдарға арналған. Яғни, егер зейнетақылық жарналары бар болса, онда бізде алғашқы төлем 20%-дан басталады, және 6 айға оның жалақысын қарайсыз. Егер де зейнетақылық жарналары болмаған жағдайда, пәтердің құнының 50%-ын құйып, қалған 50%-ын банк арқылы 14%-дан бастап алуға болады. Біздің адамдардың жаңағы финансовая грамотность дейді ғой, төмен болғаннан кейін ондай заттарды түсінбейді. Ол қалай, олар жаңағы переплатаны қарайды. Переплата негізінде өте маңызды емес. Маңыздысы сен сол ақшаға не істей аласың. Қазақстан ұлттық банкінің мәліметінше, биыл 14 мамырдағы жағдай бойынша мемлекеттік түрлі бағдарламалар бойынша жалпы сомасы 345,185 миллиард теңгені құрайтын 30324 несие өтініші қабылданған. Оның ішінде 203,108 миллиард теңге сомасына 17666 өтініш мақұлданды. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдары ипотека рәсімдеу әлде қайда жеңілдеген. Біздің компаниямызға келетін көптеген клиенттер ипотека алу рәсімдері қиын екеніне сенімді. Алайда, қазіргі күнде көптеген мемлекеттік және коммерциялық бағдарламалардың болу себебіне байланысты талаптар кішкене азайтылып келе жатыр. Бүгінгі күні құжаттар пакеті өте аз болып табылады. Ол 1-2 справкадан тұрады. Ол справкалардың барлығын біз онлайн режимге ала аламыз. Бастысы, егер ипотека мен пәтер алам деп нақты шешім қабылдаған болсаңыз, құжаттар мен банк шарттарына мұқият назар аударған дұрыс. Біріншіден, сіз пайыздық мөлшерлемеге назар аударуыңыз керек. Екіншіден, сіз сатып алу туралы келісім жасасқаннан кейін кепіл шартындағы қосымша комиссияларды дұрыстап қарап алғаныңыз жөн. Үшіншіден, төлем жасау күнтізбесіне назар аудару керек. Өйткені, кейбір банктерде белгілі бір мерзім берілсе, кейбіреулерінде тек минималды мерзімге ғана алуға болады. Бұл ертеңгі күні сіздің төлем қабілетіңізге әсер етеді. Сонымен, ипотекаға пәтер алған дұрыс па, әлде ақшаны депозитте сақтап, жалдап тұрған жөн бе? Біз де өз есебімізді жүргізіп көруді жөн санадық. Айдалық сіз айына 90 мың теңгеге 7 жыл бойы пәтер жалдап тұрсаңыз, 7,560,000 ақша жұмсайсыз. Депозитке осы кезде ай сайын 30 мың теңге салып тұрсаңыз, 2,520,000 ақша жинала. Оған 1,138,252 теңге банк сыйақысын қосыңыз. Яғни жалдап тұрған жылдары төлеген ақы мен депозитке салған ақшаны қоссақ, 10,080,000 ақша шығады. Ипотекаға 8 миллион тұратын пәтер алсаңыз, 1,600,000 бастапқы жарна, қалған 6,400,000 теңгені банктен қарызға аласыз. Нәтижесінде 11,674,624 теңге қылып қайтарасыз. Жалдамалы пәтерге қарағанда ипотекаға 1,594,624 теңге ақша көп жұмсала. Қорытынды жасайық. Жалдамалы пәтерде тұруды мүлдем тиімсіз деуге келмейді. Себебі, депозит бойынша кірістер ипотеканың төлемдерінен көп болса, онда әрине банкте ақша жинаған жөн. Яғни, жалдамалы пәтер ақша үнемдеуге кедергі келтірмей. Пәтер жалдаған дұрыс па, ипотекаға баспана алған дұрыс па деген сұраққа кесіп айтар жауап жоқ. Әрбір нұсқаны бөлек-бөлек қарастыру керек. Егер ипотеканың ай сайынғы төлемі пәтерді жалдап тұратын шығынмен тең болса, несие алған дұрыс. Өйткені баспана кейін сіздің меншігіңізде қалады.